Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, сіздің назарыңызға үшінші практикалық жұмысы ұсынылады. Жылу энергетика пәнін атауы жылу энергетикалық жүйелер және энергияны пайдалану. Жылу энергетика мамандығының студенттері үшін үшінші практикалық жұмысының тақырыбы. Кәдеге жарату қазандығын есептеу. Техникалық ғылымдар магистры, энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы Тілеуғабылова Махаббат Құдайбергеновна орындады. Үшінші практикалық жұмысы – кәдеге жарату қазандығын есептеу. Жұмыстың мақсаты – материалды терең зерттеу алынған білімді талдау және өңдеу тақырып бойынша есептерді шешу. Жылу энергетикасы бағыты бойынша білім алушылар энергетикалық және жылу технологиялық процестерді түсініп қана қоймай, жылу энергетикасы бағыты бойынша білім алушылар энергетикалық және жылу технологиялық процестерді түсініп қана қоймай, жылу мен отын шығындарын сондай-ақ алынған энергия құнын анықтай отырып, тиісті есептеулер жүргізе білу керек. Жоғарыда келтірілген есептердің негізінде материалдық және жылу баланстарының теңдеулері бар, олардың көмегімен жылу және отынды пайдалану тиімділігі жылу технологиялық қондырғыларда және энергетикалық процестердегі электр энергиясында өндіріс шығындары тиісті қондырғылардың тиімділігі анықталады. Қазандық кәдеге жаратушы бұл дизельді және газ турбиналық жабдықтардың газдарынан сондай-ақ кептіру барабандарынан, туннельдерден және айналмалы пештерден алынған жылу энергиясымен жұмыс істейтін құрылғы. Мұндай қазандықтар энергияны пайдаланады, әйтпесе ысырап болады, өйткені өнеркәсіптік кәсіпорындарда газдардың едәуір бөлігі атмосфераға шығарылады. Сонымен қатар шығатын градус температурасы 1000 градусқа жетуі мүмкін. Сондықтан мұндай энергияны пайдаланбау кесімсіз болар еді. Қазанды кәдеге жаратушыны
келесі параметрлер бойынша жіктеуге болады. Агрегатқа берілетін газдың температурасы бойынша. Бұл параметр бойынша жабдық төмен температуралы 900 градустан төмен және жоғары температуралы 1000 градустан жоғары болып бөлінеді. Төмен температура жағдайында жылу энергиясын беру конвекцияның арқасында, ал жоғары температурада сәулелену процесінде жүзеге асырылады. 1300 градустан асатын температурада сұйық жану өнімдері агрегаттық күйін өзгертеді. Бұл сипаттамаларына сәйкес қазанды кәдеге жаратушы үш сыныпқа жатуы мүмкін. Төмен қысымды жабдық 1,5 мегапаскаль және 300 градус, жоғары қысым 4,5 мегапаскаль және 450 градус, және жоғары 10-нан 14 мегапаскаль және 550 градусқа дейін. Сұйықтықтың бұдың және жану өнімдерінің қозғалысы принципіне сәйкес кәдеге жарату қазандықтары екі түрге бөлінеді: газ құбыры және су құбыры. Булану тізбегіндегі сұйықтықтың қозғалу әдісіне сәйкес кәдеге бөлінеді. Жабдық конфигурациясы мен жылыту беттеріне сәйкес келесі түрлерге бөлінеді: мұнара, көлденең және туннель. Төмен температуралы құрылғыларда катушкалар конвективті қыздыру беті қолданылады. Жоғары температуралы модификацияларда конвективті радиациялық бет. Анықтау саны жұп өңделетін қазандық тазартқышпен белгіленген үшін мәрттен пеші, сондай ақ есептеу жылдық үнемдеуді отын табиғи газ. Су құбыры қазандығының есептік схемасы бірінші суретте көрсетілген. Бірінші сурет су құбыры қазандығының есептік схемасы. Бір, ол жану өнімдерін кірісі, екі конвективті сәуле және де үш газдардың шығуы. Осы жерде бәрі көрсетілген міне. Бір, ол жану өнімдердің кірісі, екінші, ол конвективті сәулелер міне. Үшінші, ол газдардың шығуы міне, кіреді. Осы жерден шығады.
Бастапқы деректер. Газдардың бастапқы температурасы Тг1 тең 700 градус. Газдардың соңғы температурасы Тг2 тең 160 градус. Газдардың көлемдік газдардың көлемдік шығыны Вг-тен 12 мың метр бөлінген сағат. Как это значится? Да, цифра. Бастапқы деректер. Газдардың бастапқы температурасы Тг1 тең 700 градус. Газдардың соңғы температурасы Тг2 тең 160 градус. Газдардың көлемдік шығыны Вг-тен 12 мың метр бөлінген сағат. Кәдеге жаратушы қазандық шығаратын будың қысымы П-тең 40 паскаль. Және де QR бізде тең 35 мың килоджоуль табиғи газдың жану жылуы. Және тета тең 0,95 пайдалы әсер коэффициенті. Енді осы жерде расчет котла утилизатора. Мысалы, қараңыздар. Енді бақылау сұрақтары. Бірінші сұрақ, кәдеге жарату қазандықтарын қолдану. Екінші сұрақ, жұмыс істеу принципі. Үшінші сұрақ, кәдеге жарату қазандықтарының жіктелуі. Төртінші сұрақ, жылу электр станциялары қалай жіктеледі. Жылу электр стациясында электр энергиясын және жылуды өндірудің технологиялық сызбасын сипаттаңыз. Бесінші сұрақ. Жылу электр станциялары электр және жылу жүктемелері графигінің түрі мен мәні қандай? Алтыншы сұрақ. Жылу электр станциялары мен жылу электр станциялы орталығы орталықтардың өнімділігі қандай көрсеткіштермен бағаланады. Конденсациялық электростанциялық және жылу электр орталығы принципті жылу схемалары туралы айтып беріңізші. Жылу электр орталықтан жылуды босату кезінде ең жоғары жүктемелер қалай жабылады? Жылу электр станциялық қосалқы жабдығына не кіреді? Оның мақсаты мен жұмыс ерекшеліктері. Жылу электр станциялары жылу схемасында қандай жылуды қондырғылары қолданылады? Олардың мақсаты мен құрылысы. Енді үшінші практикалық жұмысы аяқталды. Сау болыңыздар. Назарыңызға көп рахмет.